бүгінгі қоғамда саяси трансформация үстінде барлық саяси институттардың, жалпы барлық қоғамдық институттардың рөлі мен функциялары өзгеріп жатыр. Алдағы міне жүріп жатқан қазір конституциялық реформаның да басты міндеті сода. Яғни билік институттарының функционалын және өзіне жүктелген рөлдерін өзгерту. Соның ішінде ассамблеяның да рөлі бар. Яғни ассамблея бұл консультативті орган. Яғни бұл жалпы кеңес беруші, бұл ортақ пікір алаңы болу керек. Және президент өзінің сөзінде айтып кетті, жалпы еліміздегі бүкіл этносаралық қарым-қатынастарды ассамблеяға жүктеп қоюға болмайды деп. Яғни бұл мәселені, бұл факторды жан-жақты барлық мемлекеттік органдар арқылы ғана емес, сонымен қатар азаматтардың өзара атсалысып шешілуі керек. Яғни ассамблея ғана жауап бермейді осы мәселе үшін деп. Сонымен қатар ассамблея құрылып жатқан ұлттық құрылтаймен қатар осы халықтың ойын жинақтап, оны әрі қарай бір алаңдарда талқылап, жоғарыға жеткізетін бір коммуникативті органға айналуы тиіс деді.